Jandarım zaman basın ağayında. Ona yendi kadar bizden jalpı kazak oğumdan joğal sürgen bizden jalpı ata dasturumuzda bar, nemese Kur'an'da bar, nemese bizlerin barlık äwlen bilerimizden bizden kalan murağattarda bar oğumdardın biri osı periştelik turalda. Biz balanı жас баланы періште дейміз, қыз баланы періште дейміз. Періште дегенді біз не істегеніміз, мына былайша айтқанда пәктік, тазалық, және жанның негізінде жас балада жанның әрекеті жоғары болады, жанмен байланысты айтқан. Яғни періште дегеннің өзі сол мына жан арқылы сондай дәрежеге жеткен. Ал енді мына біздің кісі дейміз ғой, ана бір кісіге мына кісілігі деп кісі туралы, бұл енді біздің мына қайраттылық, мына жындық қуатымыз арқылы деректері белгілі бір білімділік, сондай өзін өзін басқару қабілетіне жеткендерді. Яғни ел басқару үшін адам әлі өзін өзін басқару керек, оның кісілігі болу керек. Ол кісілік туралы абай атамыз айтып кеткен есте бабамыздан қалған сөз бар. Сөзіне қарап кісіге қарап сөз алма, сөзіне қарап кісілігін ал деген. Біз қазір не істейміз? Біз қазір кісінің қарап сөзін аламыз. Яғни қазір біздің ел білушілеріміздің барының төрелік деген 9 төре, 9 кісімен байланысты. Яғни ел білушілеріміздің бәрі бізде кісі қазір. Оған жас бала қойсын, бәріне болсын, тек білімі болса болды. Оны бір лауазым болса болды, оның енді кісілігіне қарап, ол барлығына ақыл айтуға болады, оның бәрі заң шығаруға болады. Қазіргі осымыздың жастарымыздың бәрі осындай қызметке қойып та кісіліктерінің бәрін осыны өсіріп жіберіпті, ал енді оның жаны бар ма, оның сондай бір даналық, мына үлкендік жас деген ол мына періштелікпенен байланысты екен, оны шәкәрімізде айтқан жас пенен кәрі болады бір рәуші деп. Яғни кәрі мен жас бір рәуші деген сол мына үлкейген кісі өзі періштелік болу керек. Сол енді періштелік туралы Құранды көрейік. Біз Құранда не дейді періштеліктер? Бейбіт жүргендер періште болса деді, әрине оларға көктен бір періште түсіріп реттен. Енді кезінде Мұхаммед пайғамбарымызға боламен бірге періште неге түсірмейді деген ғой. Егер де жерде жүргендердің бәрі сондай бейбіт, сондай көңіл болса, алтын ғасыр деген күні оған көктен бір періште түсіреді де көмек. Періште деген көктен түсетін, ол кезгі мына мазхабшылар айтқандай кез келген нәрсеге осы періштелерді ғана айтады. О, періштелер түседі, бәрін періштелер айтқан. Бірақ періште деген қандай деген, көктен түседі дегенді оны адамның болмысынан бөлек қылып айтады да. Періштелер түскенде дейді, олар періштелерді көрген күні күнәһарлар үшін қуанышты күн болмайды. Періштелер жоқ, сендерге қуаныш жоқ дейді. Яғни періштелер сөйлейді. Періштелер осындай мынау үкімді міндетті түрде орындатушы болады дейді. Неге ол 23-22 аятта алында 17-95 аят. Періштелер енді иман келтірген үшін тілейді, Раббымыз тәубе етіп жаныңа түскендерді жолыңа түскен тәубе етіп жолыңа түскендерді жарылқа, әрі оларды тозақтан сақтай көр деп періштелер тілейді дейді. 40-шы сүре, 7-шы сүре, 8-ші, 9-шы аят. Яғни періштелер ол мына адамға қызмет жасауға тұр деген сәжел деген періштелер емес. Олардың енді қазір мына біздер қанатты және қанатсыз періштелер туралы әңгіме болатынбыз. Оны әрі қарай қанатты өзінің ақылыменен, өзінің еркіменен ерікті, ал енді періштелер дейді да, ал еріксіз, ол қанатсыз періштелер айланың бұйрығын орындаушы от қуаттар. Біздің әр адам баласында 40 періште қызмет етеді. Олар біздің бауымыз, бүйрегіміз, ана ағзаларымызды қозғап тұрушы, белгілі 40 түрлі жілікте біз жұмыс істейміз. Соны 40 қожаны, 40 асырмай дейді, яғни оны қанаттандырмай 40 қожаны періштелікке жеткізбей, ол тоғыз түрі төбеден келмей, тек тұрмас деген қазақта мақал осыдан шығады. Көңіл бөлімді күрің саны тым жарылқаушы дейді, періштелер жердегілерге жарылқау тілейді дейді. Яғни періштелер көкте тұрады, 42-ші сүре 5-ші аятта. Енді олар Алланың құлдары періштелерді. Періштелер Алланың құлдары, өздерінше әйелдерге балайды.
Olardın jaratılının körüp ba yedi. Olardın bul kaylıkları jazılıp sıralardı. 40-sure 19-20-ette. Yağını ol periştiler degen Allah'ın kulları. Al Allah'a kul bolu üşin bol ömürge, jalgan ömürge kelu kerek. Adam bol pende bolup ömür sürü kerek. Sol Allah'ın buyurgan dinin bärin mengeru kerek. Süydip bar sol dindirdin Dindirdin karşılıkları mengerip, belgili bir derece getip barıp, ahirettik tozak satına bastap, ol endi Allah'ın taza koluna aynaladı. Biz endi onu periştiler degen solay kılıp, Allah özüne kul kılıp jarata saldı dep, biz ona mazhabın dilmeni ol, onda Allah'ın adilliğine sekes kılmaydı da, sekes bolmasaydı da, Allah özüne sol periştilerde kul kılıp jarata salsa, onda kadın adamzatka kulşuluk kılığı ne kajeti bar da? Adam жатты соншама қойды, асырап жер бетінде, осының бәрін жер бетін бұлғатып, осындай күнде етіп Аллаға оның не керегі бар, егер де өзі құлдарын жаратып алып, қасынан соны жұмсап отыратын болса, өмірде. Мінекі бұның бәрі осындай бір адамның ойшылдығына, яғни философияға қалсын деп. Олардың пештілер тура, олардың байланыс мәліметтері жоқ дейді. Олар тек межелеу ғана дейді да. Енді ол 40-20-ші періштелердің енді оны кітап, яғни адам кітап деген бүкіл Алланың білімі, тағдырымыз кітап қой, сол тағдырын тазарған кітап қайналып періштелікпен байланысты екен. Қиса мінекі енді мына 40-ші сүре 60-ші 59-ші аяттарды мен сіздерге оқып берейін. Мінекі онда ашықтан асық қосы періштенің жаратылысын ескерткен Абай атамыздың мына жанды 40-шы сүременен 40-шы сөзбенен өсетпенен жазудың өзінде де сандықтарға жан туралы осындай мына Құран менен байланыс бар. 40-шы сүре 59-шы аятта былай дейді. Ол Ғиса Қиса, біз өзіне егілік берген сондаяқ Израиль ұрпақтан бір алмаған құл ғана дейді. Яғни, жаңа құл деген ұғымның өзі. Егер қаласақ сендерден періште жаратар едік те, олар орындарыңды басар еді дейді. Яғни, Алланың қалауы адам заттан періште жарату деп тұр да, сендерден жаратамыз періштені деп. Осының өзі ашық аят. Алланың мына құл дегеннің өзі адамдардан жаралатын. Енді ол күні періштелер түседі дейді. Ол күні патшалық Алланыңкі, ал кәпірлер үшін ауыр күн болады дейді. Яғни ондай періштелер түскен күні азап, қиямет басталады. Біздің дін мазхабымызда секунд сайын қаншама періштелер түсіп тұрады дегеннің өзі ол қате ұғым. Енді Алланың назары деген бар. Алланың назары деген ол жан, жын және ақыл. Мінекі Алла назарын соны. Яғни ол Алланың назарынан тұрады. Мынау енді ертеңін періштелер дейді 6-шы сүре 9-шы аятта мына ашықтан ашық періштелердің қандай болатынын ескерткен. Мінекі мұнда былай дейді, егер пайғамбарды бір періште қылсақ еді, онда адам бейнесінде қылар еді дейді. Яғни кез келген періште ол адам бейнесінде ғана қылар едік те, оларға күдіктенген сайын шақ салған боларық дейді. Мінекі көрінді, ол пайғамбар жер бетіне келген ол періште болған жоқ. Пайғамбар тамақ жейтін, базарда жүретін, бірақ сол Мұхаммед пайғамбарымыз сол жер бетіндегі өзінің ісімен періште болып меңгерді. Енді періштелер деген түскенде олар міндетті түрде адамға бейнелеу үшін адам баласының әруағымен бейнеленеді. Әруағымен, мінекей, әрбір адам баласы көктегі періштелік сипаты жерге түскен кезде, ол кезде ал әуелен билер сол жер мен көк пен екі ортаның арасына тұрған өзінің сол өзіне жалған тұрған мына әруақтармен бейнеленеді. Түске аянға кірген кезде осы періштелер болып келеді, ол кейде сенің әкең болып кіреді,
ол сенің бір құнақ атаң боп көреді, сондай бір бейнеде кіреді, яғни ол әруақ арқылы періштері жалғанады. Саған ол бірден, я Мұхаммед пайғамбар болып, немесе басқа бір пайғамбарлар болып, немесе жоғарыда әуелдер болып көрінбейді ешқашанда. Ол періште болып түскен кезде назарын салған кезде, саған белгілі өзіңе таныс, өзің атауың болып бейнеленеді. Бұл да мінекей Құранда ашықтан ашық ескертіп тұр. Адам бейнесінде ғана жаралатын. Енді тағы мынандай біздің кісілігіміз негізгі ол да періштелік негізгі төрт қуатпен байланысты. Бұны Бақара сүресінде ашықтан ашық ескерткен әрбір пайғамбар, әрбір мына осындай әуле әмбилер, егер де осы өмірін өткенде міндетті түрде төрт періштеліктің сипаттарына жалғанады. Сол арқылы өзінің сондай қуаттық жүйесі болады. Мұхаммед пайғамбарымызға мынандай аят түскен. Мұхаммед оларға айт, кім Жәбірейілге дұшпан болса, Алланың дұшпаны. Өйткені ол Алланың бұйрығы бойынша бұрынғыларды растаушы, Құранды сен үшін туралық әрі қуандырушы түрде жүрегіңе қондырды. Кім Аллаға, періштелеріне, елшілеріне, сондай-ақ Жәбірейіл Микаэлге дұшпан болса, әлбетте Алла Тағала кәпірге дұшпан. Міне Мұхаммед расынсан ап ашық аяттар түсіндік. Бұған бұзақыларға қан, яғни Мұхаммед пайғамбарымызда Жәбірейілдік, Микаэлдік, Мәйелдік осы періштелік қасиетті меңгеруші болған. Сол сияқты мынау Қиса пайғамбарымызда Әзірейілдік және Жебірейілдік періштелік қасиет болған. Мінекей бұны періштелік ол қасиеттер және періштелердің ол қуаттардың белгілерін Құранда ашқан екен. Бұл да үлкен метафизикалық не Жәбірейіл періштемен екі рет кездескен, ол қарады, көзін таймады, аспан көк жиегінде садақ сияқты көрінді деген, оның мінде сызықтық бейнелесі бар. Яғни Жәбірейіл періштенің қуат болып түсетіні, сөйтіп барып көз арқылы жалғанатыны, оның бәрі құпия, бұның бәрі бізде әлі бұл туралы ешқандай жоқ жаңағыдай мәліметтер біздің дін тәпсірлерімізде жоқ, бірақ Құранда бұл мәліметтердің бәрі бар. Енді періштелікті біз осылай Құрандағы қаншама аяттардың періштелердің бәрі ол адам бейнесінде болатынын алсақ, енді Құранда тағы да екі қанатты, үш қанатты, төрт қанатты періштелерге серт, немесе ол тартып суырушы, көк деген сияқты мына жәрдем беруші деп осындай әр түрлі аяттар мен періштелер туралы. Бұл қанатты періште туралы бірде бір мәліметтің дін мазхабшыларына айтқанын көрмейсің. Мен өз басым дін тәпсірлерінде бұрынғы бұны таба алған жоқым, және бұны бұндай деректі алған жоқым. Енді мына қанатты және қанатсыз болып періштелер бөлінеді. Бұл енді біздерге берілген ақ кітаптан, яғни айтқанда біздің мирасқа жалғанған ата бабаларымыз меңгерген кітаптарынан, яғни 77-ші сүреде іс басқар періштелер туралы айтады да, қатты есіп ұшырушылар дейді. Яғни олар не көк қуатты білімен байланысты, оның кесі Микаэл болады, оның түсі сары болады. Енді жалпылықта енді негізгі періштелер Жәбірейіл екі қанатты, Микаэл төрт қанатты, Исрафил үш қанатты, Әзірейіл екі қанатты болып қалады. Ал енді қанат деген өзі сол Зүмәр сүресіменен 47 мәнімен байланысты. Қанат деген, яғни Мұхаммед пайғамбарымыздың 47 мен байланысы оған. Енді Мұхаммед пайғамбарымыз жеті қанаттыға жатады. Енді осыған байланысты Жәбірейілдің де Микаэлдің де өздерінің белгілі бір түстері бар, бәрінің ғылымдық мәндері бар. Оның бәрін сары түсті, қызыл түсті, бұның бәрін біз енді ата жол жазбаларында жазылды.
әлде де жазыла береді. Бірақ қазір енді оның бәрі ұмытып қалатын ұғымдар қазір айтып отырған менде. Негізі жәбірелі қара түсті. Сосын мына алты түрлі мына біздің арыстық түстеріміз бар. Олардың бәрі түр түспенен байланысты. Сары түс негізі мына жатырдағы Мәриямнан мен байланысты, ол өткір логика қисындау мен байланысты. Желдегі сары түс бар мына, ол таңдаяс бездермен байланысты. Байланыстылар жаны жоғары қарышта төменгі жиліктерге қуаттарға жалғанда. Енді алқызыл, ақ, сары, күлгін түсті дентаның түстері бар, ол табанасындағы безбен байланысты. Мында саңлау болады, соған сартектің сипаты болады. Оның сілекей бездермен қандай байланыс бар, осындай бұл деректер бар, бірақ оның бәрі қазір кезінде мына сары қарым бәйбіше дегеннің өзі де қазіргі қазақ халқында сары қайым бәйбішелік әлі бірде бір әйел жоқ. Енді болады деп жатыр. Ол да мына артазалымен, бас білдірумен, басын үймен секемшілік, ит арқасы қиянды дейді яғни, ол мына сондай сезімталдық қасиетке жығылғанымен байланысты. Мен енді қазір сіздерге мына періштелердің сипаттарын тағы да айтып кетейін. Екі қанатты періште, мысалы 77-ші сүреде ескерткен ғой, екі қанат сүретпе ол. Ол немен байланысты? Екі қанат періштелік, ол құстың қанатында адамның қанымен сәбидің жүзін қорғайтын ол қуат. Яғни екі қанат періштелік. Үш қанат періштелік бұл неге? Ол періштелік деген белгілі бір сол дәреже Алланың құлдары. Яғни өздерің сол әруақтары арқылы сәбилерді қорғайды. Құстарменен біздің қан тазалығымызбен байланысып тұратын осындай қуат. Енді яғни ол періштелер. Ал үш қанат періштелер жеті түрлі хикметтен келетін мынандай белгілерден жеті түрлі хикметті жеткізуші болады. Төрт қанат періштелер әзірет ұстан төрт қанатты әзірет баманың дейді, үш қанаты ілімді ашар дейді. Яғни бұл төрт қанаты періштелер әзірет сұлтан бабаның ілімін жеткізуші болып тұрады да. Бес қанатты періштелер бар, ол жеті қабаттан келетін аянмен қасиет болады, қанаттандыру дейді. Яғни бес қанатты періштелер ол да мына Алланың құлдары, яғни біздің осы әулиенбилеріміздің дәрежесі. Алты қанат періштелер ол жеті саусақпен байланысы болады, жеті саусақпенен. Яғни ол да жеті саусақтың әрқайсында мына әр саусақтың өзінің мәні бар. Оның біздің қазақта оның білімдері бар, әр саусақтың қандай қуаттармен байланысты екен. Оны өте ойдағы атамыз айтып кеткен. Ал енді жеті қанатты перісегін ол самұрық құсыменен қанатты дейді. Яғни ол бірліктің белгісі дейді. Енді бұны әрі қарай біз енді айта беруге болады. Мына 77-ші сүреде қосып періштелер туралы мынандай тағы айтқан. Екінші тарқатқан сайын тарқатушы дегенде періштелерге серт деген. Ол тарқатқан сайын тарқатушы періштелер құсылым меңгеруге жеті қабаттағы зұлкафилмен байланыс. Жетінші қабаттағы 70 сұрандық белгісі нұққа түскен азат құсы дейді, азат қуаты дейді. Нұққа түскен нұққа сумен байланысты нұққа берілген азаптың қуаты дейді. Енді үшінші айырған сайын айырушы періштелер есет деген Исрафилмен байланысты. Сегіз кесапаттағы жолдан тыю дейді. Жер мен көк арасын айырып бөлуші дейді. Дүбірдің белгісі 88 сандармен байланысты. Төртінші тағымында аят бар, 70-ші сүре зікір тастаушыларға серт дейді. Әулиенбилер сөзін құптау, расқа шығару, тозақтың жетінші қабатының хабар алу дейді. Бұл хабар әкелу, төртінші дәстүр ұстамаушылармен
сатқындарға түсетін азап неге қазіргі болса, мына зікір тастаушыларға серт деген аяттың үкімі неге ұсаған үкімсті, бұған енді көп мына ата жолын мазақ қылып, осындай секта деп жүргендерге оны азап келеді. Сосын олында көбінесе өкшеден бастады, өкшеден қатты мына ауыртып белгі береді. Сонан 21-ші, 28-ші, 24-ші Мүддәссір сүресімен байланысты. Осында енді мына айта берсек, бұны қазіргі бізге берілген деректерде неге Мұхаммед пайғамбарымыздың жеті сүйекке сәжде қылу деген осылардың бәрі періштілікпен байланысты. Және сонымен бірге періштелік мына лахму мұқыз дейді, мына біздің иығымызбен байланысты. Ол бүкіл тән қуатын мен осы біз иық мына ер мойында жүк қалмас деген біз иықтың жеті періштеден келетін қасиет иықты иық арқылы тарайды. Жеті періштеден келетін қасиет. Сол жақ қара қуат болады, қара арқылы жүреді, 91 санымен байланысты. Міне лахму мұқыз деген Құранның жаңағы құпиясы бәрі осы біздің иығымызбенен жалғанып тұрады. Енді қазіргі қазір мына Құран аяттарын әрі қарай сіздер өздеріңіз оқып көре берсең, оқып зерттеп көрсеңіздер, періштелер деген сол Алланың достары, Алланың құлдары, яғни көктегі тұрған жұлдыздар сол Алланың періштелік сипаттары болады. Сол барлық періштелердің жиынтығын біз деп атайды, неге біз дейді. Бірақ соның енді Құранда кәдімгі жердің жаратылдың өзін неге біз дейді, біз сендерге не себеп бердің, біз жер жаратты дейді, бұның құпиясы неде тұр? Осы туралы біз енді әрі қарай тарқатып көреміз. Енді Алланың өзінің сипаттары деген болады. Неге Алланың өзінің сипаттары? Ол Алла, Алла Тағала Рабы болып бөлінеді. Неге ол Құранда неге осылай жазылған? Неге біз Алла деп айта салмаймыз? Неге Рахман, неге Рахим деген бұның бәрі не тұрған? Алланың тәңірлік біздерге өзіндік сипат қуаттары. Әр қайсына періштелердің қанатыменен байланысты өзінің бір дәрежелері атқару болса, сол сияқты Алланың өзінің сипатында бұл біздерге берген әділдігі. Яғни масхабшылар мен Алланың өзіне ғана сыйынып мен бірден тікелей жалғанып деген ол енді надандықтың ең жоғарғы дәрежесі. Мінекей ол Алланы біз деген Алла барлық нәрсені баураушы, біз Аллаға тікелей болу өзіміз қол шығарнау деген ол үшін надандық. Сондықтан маған жалбарыныңдар, менен тілеңдер, мен сендердің күре тамырларыңнан жақынмын деген біз осы ұғымдарды әрі қарай жіктеп көреміз. Сол кезде қазіргі біздің масхаб ислам дін ұстанушылардың неге осындай зұлымдыққа түсіп, неге осындай әлемге ислам дінін жек көрінішке жатқан, осының бәрі Құранды оны түсінуге сондай тілдің ана тілінде дамымай қалған, кітапқа жалғанбай қалған, сол біздің ең сөзі де осындай құдіретті қазақ елін әбілістің өзіміздің ағайындарымыз арқылы бізді 30 жылдан бері осындай нәрсеге, осындай бір зұлымдыққа, осындай бір қияметке соқтырған, оған ел билігіміздің өзі мүдде болғанда неге қалқуы болады. Оның артында енді үлкен әлемнің алдында тұрған бізде мазақ болуға, әлемнің алдында осындай біздің билігіміз осындай Назарбаев билеген кезде ол тарихта теріс айналатын жағдайға жетпес үшін әрбір нәрсені мынау бүгіннен бастап, әр бүгіннің өзі кеш болады, әрбір нәрсемізді біз қалай да осыны түзеуге кірісу керек, жұмылуымыз керек, бір бірімізді кешіре білуіміз керек. Бұның бәрі айналып келгенде сол әр адамның өзіне тағдырына берген сынақ екен. Бұның бәрі өмірге қазір қайтадан қайтып келген реинкарнация деген өзінің бәрі осы Алланың хақиқат екенін біз енді әрі қарай талқылап көреміз.